Пакистан мен Үндістан әскерлері шекаралық аймақтағы Джамму мен Кашмир штатында қақтығысып қалды. Атыс кезінде 5 үнді азаматы қаза тапты. Құрбандардың арасында бір бала бар. Үндістан билігі өкілдерінің мәлімдеуінше тыныс әлі жалғасып жатыр. Пакистандықтар автоматтан оқ жаудырып, граната лақтыруда. Куәгерлердің айтуынша, жарылғыштың біреуі Арния қаласындағы автобус аялдамасына түскен. Бүгінде Кашмир аймағында ресми бекітілген шекара жолдары жоқ. Үндістан мен Пакистанның әскері екі елдің аумағын бақылау белдеуі арқылы ғана күзетіп тұр. Ресми Дели, Пакистан әскерлері мұсылмандар шоғырланған өңірдегі тұрғындарға қару жарақтаратып, оларды қолдап отыр деп айыптады. Ал Исламабад тарапы мұны жоққа шығаруда.